Зайырлы елде заңды түрде бекітілген дін ғайсы, және деструктивті діни ағымдар жетегінде кетпеудің жолдары бар ма? Қоғамда әсіресе жастар арасында өзектілігін жоғалтпайтын бұл тақырып күнігеше қаламызда кеңінен талқыланды. Дін істері саласынан хабары мол мамандар, нақтырақ айтсақ, Ақмола облысы мен Павлодар қаласынан келген дінтанушылар мен конфессияаралық қатынастарды талдау және дамыту орталығының басшыларының өздері келіп студенттерге арнайы дәріс өткізді. Алғаш болып қаламыздағы жалғыз жоғары оқу орны Сәтбаев атындағы Екібастұз инженерлік техникалық институты студенттері келген меймандардың ақпаратына қанық болды. Осы шара бізде әлеуметтік тапсырыс бойынша іске асып жатыр. Осы шараның негізі проектін тапсырысы беруші ол дін істер комитеті Астана қаласында. Жалпы осы проект бойынша Павлодар облысында бірнеше ақпараттық түсіндіру шаралары өткізіледі. Ол арнайы аудитория арасында өтіледі. Мысалы жастар, ол 15-29-ға келген Павлодар облысының тұрғындары, соның ішінде осы шараларды Екібастұз қаласында жоспарлаған. Дәл осы тақырыптағы шара Қосым Пішембаев атындағы Екібастұз Тау-кен техникалық колледжінде де өтті. Жалпы мамандардың айтуынша, Павлодар өңірі бойынша діни ахуал тұрақты, яғни лаңкестік әрекеттерді жасамас бұрын тіпті сол туралы ойлап, жоспар құратын адамдар мен топтар тіркелмеген көрінеді. Діни жөн жорылғыларға нелер жатады? Бұл намаз оқу, шіркеуде майшам қою, мантра оқу. Қазақстан Республикасының діни қызметі туралы заңының 5-ші бабына сәйкес сендер оқып жатқан колледж, оған қоса әкімдік, прокуратура сияқты мемлекеттік мекемелерде бұл шараларды орындауға қатаң тыйым салынған. Олар тек оңаша, яғни рұқсат етілген жерде орындалады. Тек мешіт, шіркеуде, үйде немесе намазханаларда ғана оқуға рұқсат бар. Қоғамдық орындарда, оның ішінде далада намаз оқуға болмайды. Егер осылай жасап жатқаныңызды дәлелдейтін арнайы бейне жазба немесе куәгерлер болса, сіздерді, яғни ата-аналарыңызды емес, өздеріңіз әкімшілік жауапкершілікке тартыласыздар. Спикердің бұл сөзінен кейін тыңдаушылардың пікірі қақ жарылды. Бірі бұл заңнан құлағдар екен анықталса, бірең сараңы оқу орындарында шағын болсын, намаз оқитын орын болса деген ниетін білдірді. Дегенмен спикер бұл баршаға ортақ заң екенін және мемлекеттік мекемеде діни жоралғылар орындауға жол жоқ деп нақты түсіндірді. Еруде елу апа мен үшін. Еткені кейбір жерде келіспейм, кейбір жерінде келісемін. Еткені адам болғаннан кейін біз қателесеміз. Ол кісілерді дұрыс айтатқандар біз үшін. Енді біз қателеспесінде айтып отыр ғой, болашақта жастар қолында ғой енді. Бұл шара тек өңірімізде ғана емес, күллі Павлодар облысының аймақтарында да өтеді деп жоспарлануда. Мәселен, осы аптаның жоспарында Тереңкөл мен Павлодар ауданының жас буынымен және оқушылармен кездесу бар дейді дін саласының мамандары.